Баршаңызға сәлем. Бүгін біз бас ми бөлігінің топографиялық анатомиясы тақырыбын талдайтын боламыз. Ең біріншіден бас пен мойын бөлігін бөліп тұратын шекараға тоқталсақ. Яғни біз топографиялық анатомиядан естеріңізде болса, бөлік бойынша қарастырамыз, бас бөлімі, мойын бөлімі, кеуде бөлімі деген тәрізді. Енді әр бөліктің өзінің шекарасы болады. Ал бас пен бізді жалғап тұратын әрине мойын бөлігі. Осы екеуінің арасындағы шекара, мысалы, мына жерде линиямен келтірілген, яғни төменгі жақ сүйектің төменгі қырынан басталады да самай сүйектің емізік тәрізді өсіндісі, мынау мінекей самай сүйектің емізік тәрізді өсіндісінің ұшынан әрі қарай шүйде, жоғарғы шүйде сызығымен сыртқы шүйде төмпешігіне қарай жалғасады. Біз осы линияны бас пен мойынды бөліп тұратын шекара деп атайды екенбіз. Енді сонымен қатар бас сүйектің өзін біз анатомиясын білеміз, ми сүйектері және бет сүйектері деп бөлінеді. Мысалы, мына жерде сарымен тұрған ми саутының сүйектері болса, мына жерде бет сүйектері көрінген. Дәл сол сияқты басында аймақтарын ми бөлімі және бет бөлімі деп бөледі екенбіз. Ал енді олардың арасында өзінің шекарасы болады. Ол қандай шекара десек, мінекей мына сызықпен көрсетті. Көздің ойығының үстіңгі қыры, одан төмен қарай шықшыт сүйектің доғасынан әрі қарай сыртқы есту жолына қарай баратын сызық, мінекей емізік тәрізді өсіндіден дальше бізде сыртқы шүйде жаңағы сызығынан сыртқы шүйде төмпешігіне қарай жететін сызықты біз ми бөлімнен бет бөлімнің шекарасы деп атайды екенбіз. Сонымен тағы да қайталайық, бас пен мойынды бөліп тұратын шекара ол бізде төменгі жақ сүйектің төменгі қырынан басталады да емізік тәрізді өсіндінің жоғарғы ұшы әрі қарай жоғарғы шүйде сызығымен сыртқы шүйде төмпешігіне қарай жалғасады. Ал енді бас сүйектің өзін біз екі аймаққа бөліп қарастырдық қой, ми бөлімі және бет бөлімі деп. Енді олардың шекарасы бізде көз ойығының үстіңгі қырынан шықшыт сүйектің доғасы арқылы сыртқы есту жолына баратын сызық, біз әрі қарай ол неге жалғасады дейміз? Сыртқы шүйде сызығынан сыртқы шүйде төмпешігіне жалғасады деп атаймыз. Сонымен біз екі аймаққа бөлдік, ми және бет бөлігі деп. Енді осы әрбір бөлімнің өзі бірнеше бөліктерден тұрады. Ол қалай? Мысалы, мынау бізде ми бөлімі болса, сары түспен келтірілген, осы ми бөлімінің өзі бас сүйегінің күмбезіне және бас сүйегінің негізіне бөлінеді. Ал бас сүйегінің күмбезінің өзі бізде бірнеше сүйектерден тұрады. Ол қандай сүйектер? Ол бізде маңдай сүйегі, төбе сүйегі, мына жерде шүйде сүйегі және самай сүйегі. Бізде осы сүйектер бізде бас сүйегінің күмбезін құрайды. Соған сәйкес бас сүйегінің күмбезін мынандай аймақтарға бөліп қарастырамыз. Ол бізде қандай аймақ? Маңдай, төбе және шүйде аймағы. Біз осы үш сүйекті қосып маңдай, төбе, шүйде аймағы деп айтамыз. Одан кейін келесі бізде самай аймағы, бізде самай сүйекті білеміз. Мынау бізде самай тәрізді сүйектің емізікшесі, сыртқы есту жолы өтетін. Енді осы самай сүйектің өзін бізде екі аймаққа бөліп қарастырған самай аймағы және мына жерде емізік тәрізді аймақ. Мен неліктен сүйектермен айтып жатырмын, себебі сүйектермен айтқан кезде более түсінікті болады. Сіздер бізде жаңа жауап берген кезде былай айтасыздар, ми бөлімінің өзі бас сүйек күмбезінен және бас сүйек негізінен тұрады, ал бас сүйек күмбезінің өзі мынандай аймақтарға бөлінеді дейсіз. Мінекей маңдай, төбе, шүйде аймағы, самай аймағы, мінекей мына жерде линиямен тұрған бәрі самай аймағы, ал мынау бізде емізік тәрізді аймақ деп айтасыздар. Ал енді келесі бізде бас сүйегінің негізі, ол негізінің өзін сыртқы және ішкі негіз деп бөлеміз. Бізге ең басты керегі основном ол бас сүйегінің күмбезінің аймақтары болып табылады. Енді келесі бөлім ол бізде бет бөлімі. Бет бөлімінің өзі бізде қызыл түспен көрініп тұрған бәрі бет бөлімі болып жіктеледі. Енді ол бет бөлімінің өзі бірнеше бөліктен тұрады. Бізде көз шарасы, яғни көз орналасатын бөлік, көз шарасы бөлімі дейміз. Мына жерде мұрын бөлігі дейміз, ауыз бөлімі дейміз. Одан кейін бет бөлімі бар, оның өзі беттің бүйір аймақтары және беттің терең аймақтары деп жіктеледі. Бізде және иек аймағы бар. Мінекей осындай бірнеше бөліктен тұратын ол бізде бет бөлімі деп аталады. Мына жерде конспект бар, өздеріңізге жазып алсаңыздар болады. Видеоны тоқтатып жазып алыңыздар. Енді мына суретті қарап өтейік. Мінекей мына жерде анық көрсетілген, мысалы маңдай сүйегі, мына жерде төбе сүйегі, шүйде сүйегі, қызғылтпен самай сүйегі берілген, мінекей бет сүйегі бар, жоғарғы жақ сүйегі, төменгі жақ сүйегі. Анатомияны қайталап алуға кеңес беремін, себебі базалық білімді білмей топографиялық анатомияны түсіну қиын болады. Енді келесі ең бірінші ми бөлімінің аймағы маңдай, төбе, шүйде аймағына тоқталсақ. Енді кез келген аймақты айтатын кезде ең бірінші біз оның шекарасынан бастаймыз. Мінекей мына суретке қайтып келейікші.
мына суретті сіздер енді маңдай төбе шүйде аймағының шекарасы деп айтатын кезде неден бастап айтасыздар? Яғни алдынан бізде не шектеп тұр? Көз шарасының жоғарғы жиегі шектеп тұр, иә? Мінекей көз шарасының жоғарғы жиегінен бізде мынау алдынан қарайықшы, мына сүйектің көз шарасының жоғарғы жиегі осы ортасында оның не бар? Глабелла бар, иә? Енді ал бүйірінен қандай? Бүйірінен бізде мынау бізде төбе сүйек болса, осы төбе сүйектің мынау жоғарғы самайлық сызығы, иә? Мінекей жоғарғы самайлық сызығы. Осы жоғарғы самайлық сызығы бүйірінен шектейді шекарасы. Ал артынан болса, бізде жоғарғы шүйде сызығы, мына жақтан жоғарғы шүйде сызығы және сыртқы шүйде төмпешігі. Немесе сіз бұлардың бәрін латынша айтсаңыз да болады, ол қате болмайды. Енді келесі бізде шекарасын білдік. Енді шекарадан кейін тоқталатын нәрсе, ол міндетті түрде қабаттарын айтып өтесіздер, иә? Мінекей, мына суретке мән берсек, жақындатып көрсетейін. Бізде маңдай төбе шүйде аймағы бірнеше қабаттардан тұрады. Енді әр қабаттың өзіндік ерекшеліктері бар. Ол қандай? Мысалы, мынау бізде ең бірінші тұрған кожа деп тұр, иә? Тері қабаты. Тері қабаты қандай? Маңдайдан басқа бөліктердің бәрі шашпен жабылады, және маңдай төбе шүйде аймағының терісі едәуір тығыз болады, аз қозғалмалы болады, және ол жерде бізде тері мен май бездері өте көп орналасады. Одан кейінгі, міне подкожная клетчатка деп тұрған аймақ, мінекей подкожная клетчатка, бұл тері асты аймағы. Тері асты немесе шелмай қабаты деп жатады. Енді осы тері асты аймағының ерекшелігі қандай? Бұл жерде майдың көлемі аздау болады, және көптеген бетке қан тамыры орналасады. Қан тамыры өте көп, және тері асты шелмай қабаты бізде келесі апоневроз дейміз, сіңірлі дулыға деп айтып жатады. Вот мына жерде апоневроздық шлем тұр ғой. Мінекей осы апоневроздық шлеммен бірге тері асты май қабаты тұтас бірігіп жатады. Тері асты және апоневроздық шлем бізде бір тұтас құрылым тәрізді болып келеді. Мысалы, операция жасаған кезде олар бір-бірінен өте қиыншылықпен бөлінеді екен. Сондықтан да осы тері зақымдалған кезде астындағы апоневрозды шлем арқылы жарақаттанса, ол жарақатты біз скальп тәрізді жарақат деп атайды екенбіз. Енді бұл қабаттың қан тамырының өзіндік ерекшелігі бар. Ол қалай? Бұл жерде бізден апоневрозды шлем тері асты май қабатымен теріні тартып тұрады. Мысалы, сіздер оны өздеріңіздің бас сүйектеріңізден байқасаңыздар да болады. Яғни терісі бізде апоневрозды шлемнің арқасына тартылып тұрады. Енді соның нәтижесінде тері асты май қабатында орналасқан қан тамырлардың арасындағы санылауы ашық болады. Яғни олар жиырыла алмайды, себебі оны апоневрозды қабат тартып тұр, иә? Және бұның ерекшелігі де сонда, енді жиырыла алмағандықтан ол санылау әрдайым ашық болады да, нәтижесінде осы аймақ зақымдалатын болса, бізде көп қан кетеді, яғни қан тоқтамайды дейміз. Енді келесі бізде мінекей бұлшықеттік апоневротикалық қабаттың өзіне де келдік. Бізде мысалы мына суретке мән берейікші. Мысалы, мына суретте біз апоневрозды шлемді көріп тұрмыз. Мінекей гали апоневротика деп жазылыпты. Немесе бұл қабатты бұлшықеттік апоневротикалық қабат деп те айтсақ болады. Оны бізде екі бұлшықет құрайды. Міне мускулус фронталис маңдай бұлшықеті, мускулус оксипиталис бізде шүйде бұлшықеті. Осы екі бұлшықеттің арасында бізде гали апоневротика орналасқан. Жаңа да айтып өттік, бұл қабаттың ерекшелігі де оның астында жұқа клетчаткасы орналасады, сондықтан да қозғалмалы келеді. Бірақ бізде жоғарыдағы тері асты тері қабатымен өте тығыз байланысқан болып келеді екен. Енді жаңағы суретімізге қайтып оралайық. Міне апоневрозды қабаттың астында бізде мінекей апоневроз асты клетчатка орналасқан. Мінекей апоневроз асты клетчатка. Енді бұл қабаттың ерекшелігі қандай десек, егер гематома пайда болатын болса, бізде осы қабат арқылы басқа тіндерге таралу қаупі бар. Себебі бұл қабатта бізде жаңағыдай клетчатка болғандықтан бос кеңістіктер болады. Сол арқылы гематома қан жиналады, ол басқа тіндерге оңай таралып кетеді. Енді келесі қабаты бізде надкосница дейміз, немесе оны сүйектің тысы дейді, немесе периоз дейді, перикраниум дейді. Енді әртүрлі айтып жатады. Надкосница десеңіздер де ол қате болмайды. Мінекей оны мына жерден көріп тұрмыз, надкосница деп, иә? Мына суретке мән берсек, на линия бізде надкосница. Мінекей. Осы бұл қабаттың ерекшелігі қандай? Мысалы,
бұл надкосница периост, кез келген сүйектерде бар. Мысалы, кез келген дегенде тек ұзын сүйектердің буындық бетінде болмауы мүмкін, бірақ басқа сүйектердің бәрінде болады. Яғни ол сүйектің сыртқы бетін жауып тұратын қабат, яғни периост дегеніміз. Енді ол сүйекті қоршаған тіндермен байланысты тұрады және оның трофизміне, яғни қоректенуіне, дамуына, өсуіне, қалпына келуіне жауап береді екен. Бас сүйекте осы надкосница, көбінесе бас сүйекте бізде жіктер бар ғой, жаңағы сагитальды жік деген, естеріңізде болса, сүйектердің біріккен жері, осы жерден бізде бітеледі. Яғни бұл арқылы, егер де гематома мысалы ірің немесе маңдай бөлігінде пайда болса, ол бізде дальше шүйде бөлігіне тарап кетпейді. Себебі оны сыртынан надкосницамыз немесе периост сыртынан жауып тұрады, яғни таралып кетпеуін қамтамасыз етеді. И заодно ол сүйектің мысалы қоректенуіне, дамуына, қайта қалыпқа келуіне де жауап береді екен. Келесі бізде сүйек қабаты. Мінекей мына жерде свод черепа деп жазылып тұр, осы сүйек қабаты. Оның өзі бізде 3 бөліктен тұрады. Мінекей наружная пластинка, яғни сыртқы пластинка, одан кейін внутренняя пластинка, ішкі пластинка, және олардың ортасында қазақша ендірме табақша дейді. Мына жерде құрылым тұр ғой, мінекей. Осы айтылған. Біз осыны диплоя деп атаймыз, диплоя деп атайтын. Енді оның осы диплоя қабатында бірнеше ерекшелік бар. Ең біріншіден ол жерде көптеген веналар орналасады. Транзитті түрде эмиссарлы веналар тесіп өтеді дейміз. Эмиссарлы дегеніміз тесіп өтуші немесе шығарушы вена. Ол венаның ерекшелігі ол жерде клапандар болмайды. Енді клапан болмағаннан кейін әрине террасы абсцесс болған кезде олар бізде әртүрлі асқынуға алып келуі мүмкін. Келесі сүйектің ішкі пластинкасынан кейінгі бізде эпидуральды кеңістік кетеді. Бұл кеңістік мидың қатты қабығы мен сүйек бөлігінің арасында орналасқан ішінде сұйықтығы бар кеңістік. Енді сіздер кеңістіктерді қалай жаттап алсаңыздар болады. Ол кішкене оңай болу үшін алдымен мидың қабаттарын біліп алуыңыз керек. Мысалы, бізде ми өзі 3 қабаттан тұрады. Мидың қатты қабаты болады, мына жерде жазылып тұр да, твердая оболочка деп неке. Мидың қатты қабығы, одан кейін мидың торғай қабаты болады. Бұл жерде көптеген қан тамыры орналасқандықтан торғай қабатшасы дейді, немесе сосудистая оболочка дейді. Қан тамырының көп орналасуына байланысты мінекей сосудистая оболочка күлгін түспен тұр. Одан кейін мидың жұмсақ қабаты бар, мінекей. Дальше бізде ми қыртыстары, мидың бөліктері кетеді. Енді осы қабаттардың арасында бізде кеңістіктер орналасады екен. Мысалы, қатты қабаты мен мидың сосудистая немесе қан тамыры торғай қабықшасының арасында бізде субдуральды кеңістік орналасқан. Мінекей субдуральды кеңістік. Бұл кеңістікте де бізде аздаған сұйықтықтар болады. Одан кейін келесі бізде торғай қабықшамен, сосудистая оболочкамен, жұмсақ қабықшаның арасында бізде субарахноидальды деген кеңістік болады. Мінекей субарахноидальды кеңістік. Енді бұл кеңістіктердің арасында бізде ликвор жүреді, яғни ми жылын сұйықтығы. Ол бізде бас сүйек ішілік қысымды реттеп отыруға қатысады. Келесі маңдай төбе шүйде аймағының қанмен қамтамасыз етілуі. Жалпы мұнда ескере кететін нәрсе, әрдайым артериялық қан тамырының жүру бағыты төменнен жоғарыға қарай радиалды болады. Неліктен төменнен жоғарыға қарай? Сіздер білесіздер, физиологиядан жүрек систола кезінде қанды қолқаға қарай айдайды. Ал қолқадан шыққан артериялық қан барлық тіндерге оттегіні жеткізіп береді, ол тіндерден шыққан метаболиттік өнімдер веналық қанға айналып, веналық қан болып, бізде жүрекке келіп құяды, төменгі және жоғарғы қуысты вена арқылы. Енді сонымен мұнда қорытынды ретінде айтамыз, әрдайым жүректен шығатын қанды артериялық қан дейміз, және оның бағыты төменнен жоғарыға қарай. Ал жүрекке келіп құятын қан веналық, оның бағыты жоғарыдан төменге қарай, керісінше. Ал енді маңдай төбе шүйде аймағын қалай қанмен қамтамасыз етіледі деген сұраққа жауап берсек, мысалы, мына суреттен көріп отырсыздар, бірінші номермен тұрған ол бізде артерия суpraорбиталис дейміз. Және соның жанында біз артерия фронталис дейміз, немесе маңдай артериясы деп айтамыз да. Осы екі артерия бізде маңдай бөлігінің қанмен қамтамасыз етеді. Олар ненің тармағы? Сіздер білесіздер, ұйқы артериясы бөлінеді, сыртқы ұйқы артериясы және ішкі ұйқы деп. Осы ішкі ұйқы артериясында бізде артерия офталмика бар. Осы артерия офталмиканың тармағы болып артерия суpraорбиталис болып табылады. Яғни олар бізде қай жерден шығады? Мысалы, көз ұясы болса, осы көз ұясының ішкі қыры арқылы шығып, маңдай бөлігіне барады да, маңдай аймағын толық қанмен қамтамасыз етеді. Және олар өз жолында, мысалы, бізде артерия ангулярис, осымен анастомоз құрады, және мына жерде самайдан бірнеше беткей артерия шығады, солармен бірге өзара анастомоз құрады екен. Енді келесі бізде төбе аймағын қалай қанмен қамтамасыз етеді. Енді
төбе аймағын айтатын кезде біз білеміз мынау сыртқы ұйқы артериясының тармақтарын, мысалы мына суретте де көріп тұрсыздар, міне сыртқы ұйқы артериясынан кетіп тұрған тармақтар. Осы жерде артерия темпоралис суперficialis дейміз, немесе самайдың бетке артериясы дейміз. Осы самайдың бетке артериясы мен құлақтың артынан кететін, вот мына жерде 8-ші номермен тұрған артерия auricularis posterior, артқы құлақ артериясы. Осы екеуі бізде төбе аймағын толығымен қанмен қамтамасыз етеді екен. Мінекей 10-шы номермен тұр бізде самай бетке артериясы, және артқы құлақ артериясы 8-ші номермен тұр. Сіздер көрсете аласыздар деген ойда. Бұл бізде төбе аймағын қанмен қамтамасыз етеді. Ал шүйде аймағын қанмен қамтамасыз ететін ол бізде артерия occipitalis externa дейміз. Мұнда 9-шы номермен тұр. Мінекей 9-шы номермен, яғни сыртқы шүйде артериясы бізде шүйде аймағын қанмен қамтамасыз етеді деп айтасыздар. Сонымен қатар, мұнда сіздер жекеленуінде айтып өтсеңіздер болады, неліктен себебі артерия жүрген жерде жеке тамырда қоса жүреді. Мысалы, жаңа айттық қой, маңдай аймағын артерия суpraorbitalis қанмен қамтамасыз етеді деп. Дәл сол сияқты маңдай аймағын жекелендіреді nervus supraorbitalis. Ал енді төбе аймағын айтып өттік жаңа, auricularis posterior мен жаңағы бетке самай артериясы қанмен қамтамасыз етеді дедік. Дәл сол сияқты оларды жекелендіретін nervus auricula temporalis болып табылады. Ал шүйде аймағын бізде мысалы артқы құлақ артериясы бізде төбені де шүйдені де қанмен қамтамасыз етуге қатысады, сонымен қатар жаңағы жекелендіруге де қатысады. Және nervus occipitalis major minor дейтін өзінің шүйденің үлкен кіші жүйкелері болады. Осы шүйде аймағын қанмен қамтамасыз ететін. Енді келесі бізде веналарға тоқталсақ, иә. Мұнда бас сүйектің веналары өте тұрақсыз келеді. Оның ішінде тұрақты болып келетін бізде тек маңдай венасы. Маңдай венасы вена frontalis дейміз. Ал бетке тіндерден бізде 3 вена арқылы осы бетке тіндерден қан кері ағып келеді. Венаның жаңа міндетін айтып өттік, ол жүрекке қанды әкеп құю дедік, иә. Қанды жаңағы мысалы бастан, мойыннан, қолдан, бізде кеуденің жоғарғы бөліктерінен жоғарғы қуысты вена жинап әкеледі де, ал аяқтан, құрсақтан төменгі қуысты вена жинап әкеліп, оның жүрекшеге кеп құятындығын бәріміз білеміз, физиологиядан. Дәл сол сияқты, бетке тіндерден 3 вена бізде кері ағады екен. Ол қандай вена? Бізде ол вена facialis anterior, бірінші беттің алдыңғы венасы, екінші беттің терең венасы facialis profunda дейміз, және үшінші вена occipitalis дейміз, шүйде венасы болып табылады. Енді мына жерде не берілген? Бұл жерде бізде вена емес, аймақтар берілген. Мысалы, қандай аймақтар бар екен, және лимфа түйіндері берілді. Енді веналарды тағы да сурет болу керек. Қазір жерде көрсетейін. Мінекей. Мысалы, суретке қарасақ, вена temporalis superficialis көріп тұрмыз, жаңағы міне артерияны көріп тұрмыз, қатар жүр екеуі. Мінекей вена auricularis posteriorды көріп тұрмыз. Яғни тура артерияда қалай біз айттық, венада да солай болады. Мұнда тек ерекшеліктер ретінде жаңағы 3 венаны айтып өтсеңіз болады, және тұрақты вена frontalis деп айтып өтсеңіз болады. Мінекей вена occipitalis'ның тармақтарын бастапқыларын көріп тұрмыз. Мысалы, осы суретті жақсылап қарай алсаңыздар болады. Сонымен қатар, бұл жерде вена эмиссарияны айтып өтсек болады, және вена диплоидиканы айтып өтсек болады. Яғни сүйектің кеуекті затынан өтетін вена бар, екінші шығарушы вена бар. Біз жаңа шығарушы венаны айттық, толық оның қақпасы болмайды дедік. Сондықтан да жаңағы асқынулар жиі болады дедік, қан көп кетеді дедік. Және бұл веналар бізде бастың жамылғысының венасы және мидың қатты қабығының веноздық синустарымен байланысады да өзара жиі құрайды. Мінекей вена бойынша осыларды айтып өтсеңіз болады. Лимфа ағысы. Яғни лимфаны айтқан кезде біз маңдай төбе шүйде аймағын 3 топқа бөліп айтсақ болады. Ол бізде маңдай аймағынан алып келетін лимфаны, 10-шы суретте, міне 10-шы аралық ол маңдай аймағы, 9-8 төбе аймағынан алып келетін, 7-ші шүйде аймағынан алып келетін. Соған сәйкес лимфа түйіндерін де 3 топқа бөліп жіктейміз. Бірінші маңдай аймағынан алып келетін, ол бізде бетке және терең құлақ маңы лимфа түйіндері болып табылады. Латынша ноди лимфатика parotidi superficialis et profunda дейміз. Мысалы, оны қай жерден көрсек болады? Мінекей, мына жерде 4-ші суретті көріп тұрмыз. Бізде ноди лимфатика preauricularis'ті, яғни құлақ маңы лимфа түйінін көріп тұрмыз. Енді сонымен қатар осы түйіндерге лимфаны алып келеді, ал төбе аймақтан бізде емізік тәрізді. Мына жерде
Так, еміздік тәрізді 5-ші суретте көріп тұрмыз. Мінекей еміздік тәрізді өсіндінің маңында орналасқан лимфа түйіні, құлақтың артында орналасқан. Бұл лимфа түйіні бізде төбе аймақтан лимфаны жинап, осы лимфа түйініне әкеледі. Одан кейін келесі ноде лимфатика оксипиталис дейміз. Яғни міне 6-шы суретте тұр. Бұл бізде шүйде лимфа түйіндері болып табылады. Ол лимфаны төбе және шүйде аймақтарынан әкеледі екен. Және сонымен қатар мына жерде бет лимфа түйіндері бар, маңдай аймағынан беттен әкелетін. Одан кейін екінші тұрған субмандибулярис дейміз, яғни төменгі жақ асты лимфа түйіндерін атап өтуге болады. Және үшінші инфрааурикулярис дейміз, яғни төменгі құлақ асты лимфа түйіндері бар. Бұларда бізде төбе және аймақтарынан, бет аймақтарынан лимфа түйіндерін алып келеді екен. Сонымен достар, бірінші бөлім аяқталды, яғни маңдай төбе шүйде аймағы туралы лекциямыз түсінікті болды деген ойдамын. Егер де сіздер осы лекцияны толық алғыларыңыз келсе, өздеріңізге төменде телеграм ссылка қалдырып кетем, сол арқылы жазсаңыздар болады Дамумет парақшасына. Ал келесі видеоны екінші бөлім ретінде шығады. Яғни келесі видеода біз самай және еміздік тәрізді аймақтарды талқылайтын боламыз. Каналды қолдап, лайк басып кетіңіздер және міндетті түрде тіркеліп өтіңіздер. Аман сау болыңыздар.